Қызылорда облысында дәрі-дәрмектің тапшылығын болдырмау үшін түрлі шаралар атқарылып жатыр. Қазір дәрі өндіретін бір ғана компаниядан 8 тонна дәрілер бөлініп, ол 15 дәріханаға таратылды. Ал нөмірі 6-шы қалалық емхана тегін дәрі-дәрмек қормен толық қамтамасыз етілді. Мониторингтік топ дәрі бағасын қатаң қадағалап отыр, бірақ кей дәріханаларда әлі де дәрі жетіспеушілігі бар. Түскеден келгенде где-то 300 қораптай дәрі келіп тұр. Оның ішінде жаңа жөтелден дәрілер, антибиотиктар бар, абиондарына қарай бөлеміз. Жаңа үлкен аптектарымызға жаңа айттым ғой, мысалы 5000 келді ма, одан 1000 үлкен аптектарға бере аламыз. Шағын аптектарға 400 кетеді.